Елбасымыз өзінің болашаққа бағдар, рухани жаңғыру стратегиялық мақаласында туған жер бағдарламасын қолға алуды ұсынып, жастарды отансүйгіштікке, патриотизмге тәрбиелеу керектігін қадап айтқан болатын. Осы ретте жүргізіліп жатқан мәдени шаралар жетерлік. Солардың бірі Қазақстан Республикасының ұлттық кітапханасында өткізілген жазушы Әлібек Асқаровтың жаңа кітаптарының таныстырылымы. Көккөл, Аспантау, Шанағаты, Шабанбай, Қазығұрт, Мұзтау деп аталатын 6 кітаптан құралған туынды туған жердің табиғатын суреттеумен қатар ұлттық идеологияның көрінісіне айналған. Алтайдың табиғаты еш жерге ұқсамайды. Сондықтан оны Ресейде, Қытайда таласып өзіне тартатын себебі ол бәріне керек, адамзат баласына керек. Біз Алла тағала бізге де Алтайдың бір бұрышын бөлшегін сыйлағанына қазақ халқы өзін бақыт сезіну керек. Қазақтың ұлан байтақ сахарасы, табиғат таңғажайыптарына, нелер бір тылсым сырларға, ашылмаған ақтаңдақтарға толы екені шындық. Солардың ішінде таулы өңірлерде де жұмбақ мекендер толып жатыр. Мәдени шараның мақсаты да сол, туған жердің қадірін оқырманға түсіндіру. Осы ретте кітаптан артық насихаттаушы құралдың жоғы анық. Әркімнің өмірінде байыстау байырқалайтын мекені шын тұрағы ол туған жер екенін біз тағы да түсіне аламыз. Туған жерге деген сүйіспеншілік оянады. Өзіміздің туған жерімізге тағы бір ойша саяхаттаймыз. Яғни сол арқылы біздің туған елімізге деген сүйіспеншілігіміз тағы да арта түседі. Бұл осы ретте патриоттық тәрбие беру жағынан да жастардың бойында өзінің үйіне деген отанына деген сүйіспеншілігін арттыруда осында еңбектер үлкен әсер береді. Нарықтық заманда ақпараттың бәсі басым. Осы ретте рухани жаңғыруды жаңғырықпен шатыстырмаған абзал. Өйткені халықтық тәрбие мен тәлімді бойына терең сіңірген ұлт қана ертеңге еркін қадам баса алады. Ол туған жерге туыңдық деп бүкіл қазақтың болмысынан ғасырлап келе жатқан сөз. Батырлықпен тігеді біреу, ақындықпен тігеді біреу, көсемдік шешендікпен тігеді туын. Бір ғана мына Алтайдың өзін Әлібек жырлап тауыса алмайды, жазып тауыса алмайды. Міне енді сол керек болып жатыр, кітап болып шығып жатыр. Кеңес үкіметінде бұл керек болмады. Кеңес үкіметінде бар болса да айтсаң да қайран қарихандардың, Оралдайдың өзіндей оралхандардың талай сөздері сол кең дүниеге тарауға мүмкіндік жасатпады. Кітап білім бұлағы, білім өмір шырағы. Өскелен ұрпақтың туған елге деген сүйіспеншілігін қалыптастыруда кітаптың алатын орны зор. Әрбір отансүйер азамат жер үшін жігерін жұмсап, өзіндік үлесін қосатыны айдан анық. Санат Ілияс, Манат Шапиғазы, асыл арна, арнайы Астанадан.